Алматыда зейнеткерлер арасында бильярдтан жарысы өтті. Мұндай бәсекені тәуелсіздік күні мерекесі қарсаңында Бостандық ауданы әкімдігі арнайы ұйымдастырған. Оған 8 ауданнан ардагерлер кеңесінің мүшелері қатысты. Зейнеткерлердің ең жасы 63-те болса, үлкені 80-ден асқан. Бұған дейін шахмат пен тоғызқұмалақ сынды ойындарда бақсынап жүрген олар бүгін жаңа ойын түрінен сынға түсті. Үздік атанғандарға Бостандық ауданы әкімінің арнайы жүлдесі табысталды. Ұзақ өмір орталықтар ашылған әрбір ауданда сол орталықтарда біздің ардагерлеріміз барып өздері бір-бірімен араласып жаңағы көптеген осындай бильярд болсын, шахмат болсын, шашка болсын, скандинавский жүру дейміз, ол бар, соның бәрімен айналысып жатады. Биі бар, йогасы бар. Енді ардагерлер үшін өте бір жақсы ұйымдастырылған нәрсе деп ойлаймын. Сондықтан біз осы тәуелсіздік мерекесінің, тұғырлы мерекенің қарсаңында осындай іс-шара ұйымдастырып отырмыз. Жалпы 16 адам осыған қатысып отыр. Бұл енді өте дұрыс деп санаймыз, өйткені тек қана бір аудан емес, біз бүкіл қаланың назарын осыған аударып отырмыз. Ардагерлер қолдады, ардагерлердің ұсынысы болды.